Assalamu alaikum sayıqlı seyirciler. Bugün Kırım işğalının 553. күні эфирде Zaman студияда Шевкет Наматулаев çalışmakta. Украинада тешкіл етілген Қырым прокуратурасы Қырымның Рус хакимиет yolbaşçысы Сергей Аксеновны açılған жина işнен таныш olmağa davet etті. Аксеновны вазифесini өз menfaatlarında kullanğanında ve kanunsuz Nazirler Şurasını teşkil etuvінде qabatlайlar. Бұне бәрі Аксеновны Халқара Артек бала мерkezінің мүлкіні Русия майысына кечіргені үшін қабатлайлар. Бұл себептен Аксенов тарафындан Украинаға бұйық зарар кетірілгені таздықлана. Қырымның Рус хакимиет yolbaşçысына сентябрның 8 күні сабадан Киевке келіп, açılған жина иш ве весиқаларнен таныш olmağa teklif етелер. Аксенов есе өз Facebook sayfasында Киев хакимиеті адекват olmağanını seslendірді. Киев тұтынды, акимет февкуляде вазиет илан етті мектеплерде қысқартылған дерслер ярын есе олар асылында қапалы олажақ. Сакинлерге азбарға аз жа чықмаға ве қорчалай жалетлерінен қоланмаға теклиф еттілер. Атешіні сондырдылер, ләкин тұтын ойледі да тарқалмады. Ава себебінден Юлияның yüzünde аллергия башланды. Киев сакины более думанны чоқтан көрмегенін аңлата. Умывали глаза раз за разом, вот лицо все красное. Это самое, от умывания, не знаю, может аллергия какая-то, может кожа реагирует. Обычно там был в советские времена, когда листья дворники жгли. Поэтому подумала, неужели снова дворники жгут листья. А потом уже давно известно, что это горят торфяники, и дома горят, и все горит. Украинаның февкуляде ишлері мерkezінде аңлатқанларына көре Киевде думанның пейда olmasına Бравари ве Зазимье арасындаки янгын себеп болды. На цей час підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Держлісагентства здійснюється проливка територій, дотушування тліючих пеньків і тліючих залишків деревини. Вночі пройшло зниження температури повітря, підвищення вологості. І в переміжку з залишками продуктів горіння виникло таке природне явище, яке називається... Бүгін мектеплерде қысқартылған күн еді, талебелерні суынен сыйладылар. Ярынки күнден башлап Киев мектеплері базар ертесі күніне қадар çalışmayacak. За потреби, якщо батькам немає куди діти дитину, вони можуть привести її до навчального закладу, просто не буде проходити навчальний процес, бо в таких умовах це здійснити складно. Ана бабалары севлетларны мектепке yollamağa korkmay, böyle vaziyetке alışkanlarını anlatalar. Мне кажется, что то, что сегодня не работали школы, часть детей ушла домой, часть осталась. Вот мой старший ребенок там сидел в школе, это как бы странно. А завтра, я не знаю, если там по показателям это надо, значит надо. Ну, я не знаю, я не мнительная, я спокойно к этому отношусь. Шымдылік яңғын тоқталды, тек отның қорланғаны қалды. Яңғынның умуми мейданы 32 гектарны тешкіл ете. Яңғынжылар думанның не вақыт yok етіп olacağını айтып оламайлар. Чүнки bu аваның тережесінен ве елінің есмесінен бақлыдар. Гульсум Халилова, Олег Казыкин, Zaman, АТР. Украина бекчілері Қырым сыңырында ярымадаға бір десте Украин весиқаларын алып кеткен инсанны яқалады. Сыңыр бекчілері 40 яшлы Херсон Сакинның машинасында тешірген вақытта 10 Украин четел ве 3 Украин ватандаш паспорты, 3 деңіз же весиқасы, диплом ве чешет түрлі дигер весиқаларını тапты. Араба сайыбы яқаланды ве милицияға берілді. СБУ Киевте Мескенев патлатмаға істеген террористлеріні яқалады. Назарет білдіргеніне көре 4 яқаланған инсан Русия тарафдары олған бірлешме азалары. Жинайчылеріні ато аскерлеріні ярдым топлаған бина янында тұттылар. Олар полиция қадимлеріне қаршылық көстермеге тырыштылар ве граната патлаттылар. СБУ жинай іш açты, яқаланғанларыны теракта қабатлайлар. Да, моя. От чегошика? От гранаты. Москва мерkezінде активистлер Украина шарқындаки женкке тешвиқат еткен ноқтанын ішіні тоқтатмаға мечбур еттілер. Бұл ноқтаны көріп Украина тарафдарлары олған инсанлар полицияны чағырдылар. Полиция есе тешвиқат еткен инсанларыны яқаламады, тек ноқтанын ішіні тоқтатмаға мечбур етті. Тотальная мобилизация в России. Ну, как? Мы против призыва на войну. Нормально. Чуть за... Где я живу? Нормально.
Тотальная мобилизация. Флагом России сегодня забрали человека, а тут, блин, стоят. Это вербовщики. Сейчас начнут хватать ребят молодых и увозить в Донецк. Да, пройдет, да, конечно. Все будут пройдем. Давай, пускай она сворачивается. Да, обязательно пойдем. Не надо, чтобы гибли ребята там. Зачем там мальчишки будут гибнуть? А почему вы призываете? Дети наши должны, Я да? призываю, но не принуждаю. А вы не имеете права призывать? Когда у меня появится возможность Какое принуждать, имеете право призывать к войне? ты понимаешь, что говорит? Мама не У говорит. нее появится возможность, Вот когда она у ждет нее возможности. появится такая возможность. Это просто фашизм. Фашизм. Кенеде резидентлер Киевтің апелляцион махкемесі Қырым сакинлері Нацбанкқа қаршы берген шикаяттерінің бір қысымыны қанатлендірді. Ләкин бұл тек әдейі инсанларға тиешіклі. Иш адамлары ве мойселер үшін әрбір резидент статусына қайтармадылар. Қырымдан вақтынча көчкен инсанларының яшайшы денішежек мүкібі суалыны бізім журналистлеріміз огренмен кетірішті. Визнати незаконним та скасувати пункт 1 постанови правління Національного банку України від 3 листопада 2014 року. Адвокат Сергей Заяц Нацбанкның қарарларымен махкемелешкен инсанлардан бірі. Евелсі чықарылған қарарға көре Нацбанк Қырым сакинлеріні резидент статусындан марум етті. Сергей айтқанына көре бұл қарар тек компромисс, ләкин сон дегел. Махкемеге да бір кере чықажақ. Того, що була проблема, не помітять ті, хто вперше будуть звертатися до банку, намагатися відкрити рахунок або користуватися своїм рахунком. Деякі кримчани, наприклад, повідкривали рахунки як нерезиденти. Національний банк створив таку ситуацію, яку виправляти знову ж таки не так просто. Айны более проблемнен Қырым сакины Роман Мартыновский чатышты. Киевге көчкен сон банк эсапларыны бутунлей блок еттілер. Банк оны резидент танымаған сон, яны эсап ачмаға мечбур олды. Зараз фактично знову треба звертатись до банку для того, аби банк повернув все назад. Я точно знаю, що мені сьогодні у цьому буде відмовлено з посиланням на те, що вони керуються відповідними інструкціями і нормативними документами Національного банку. А на сьогоднішній день ніякого розпорядження, ніякого рішення Національного банку, як діяти в цій ситуації, немає. Нацбанкта камераға изаат бермеге истемеділер. Мектупте бойле емірнің да яқын заманда пейда олмайжағыны білдірділер. Апелляцион махкеме қарарына шикаят азырлайлар. Шу себептен Роман Мартыновский экі ай девамында о резидентмі, резидент дегелмі білмейджек. Наталка Калинка, Гульсум Халилова, Ислам Пинка, Заман, АТР. Ақияр талебелеріне Қырым Украина еркенында олғанны огретелер. Талебелерге Севастополе ведение фені бойынша тарқатылған китапларда Қырым Украина қысымы көбі көстерілі. Китап мөйліфі оларақ Ақияр қанун топлымының рейс муавина Екатерина Алтабаева көстерілген. Bu hafta Çeçenler müstakillik kununa kaydetecekleri 24 yıl evvelsi İçkeriye öz müstakilligini ilan etken edi. Cumhuriyetinin birinci prezidenti olarak Johar Dudayev saylandı. Lakin Çeçenler serbestlikte çok olmadılar. Rusya Cumhuriyetini oylaydı, yibermedi. Çeçenler cenklerde öz azatlığı için kureşeler. Şimdi onlar Ukrayna'da da yardım göstereler. Аскер о заман чечен сербеслик үшін күрешті, шымды есе шарта Украина мұстақылығының қорчалай. Муслим Русияге қаршы шыққан чеченлерден бірі. Путин ве Кадыровға бірінші ве екінші жеңкінің құрбанларыны бағышламады. Шейх Мансур адына батальон Ичкерияның бірінші президенті Джохар Дудаевның фікірдешлеріні бірлештірді. Украинаның шарқи тарафында Русияге қызмет еткен аскерлеріні яқалайлар. Фамилия, имя, адрес какой-нибудь, телефон. Я хотел перейти в ту сторону и просто в Луганске перешел не там. Русия кеметі Чечняны басып алған сон Дудаев аскерлері Авропаға көшмеге мечбур oldu. Ама чоқ ұсыларының сойлары ватанда яшай. Шу себептен исімлеріні ве юзлеріні гезлейлер. Воевать приехали против России. Она все у нас забрала. Что она может сделать? Родину забрали. Столько жизней они у нас забрали, столько родственников. Мы вообще-то начинали воевать против России, против оккупации. У нас детства не было. У нас все детство была война. Украинада олар бір елдан зерде болуналар. Донецк ве Луганскның en sıcak noktalarda cenklешелер. Ни один метр своей земли нельзя оставлять. Надо забрать то, что
там у нас есть, все надо забрать. До самой границы российской. Наше родное, которое мы 400 лет воюем, нам не отдают. Нам. А украинское хотят забрать, да? Несправедливо. Азатлык женкі ябанчы олмайды чеченлер қаршыда ватандашлары. Ләкин оларны Кремль варварлары деп адландыралар. Украинаның Русия арби аскерлерден башатылмасы ватанын мұстақылығыне бір адымдыр. Наши предки воевали за независимость и за свободу. И сейчас это, на нас это отражается. И мы будем передавать это. Для нас война закончится только сразу тогда, когда Россия отстанет от нас. Не мы нападаем на них, они нападают на нас. Ичкерия мұстақылық күні чеченлер Киев мейданында қайдетечеклер. Анда олар 2 ел девам еткен сербеслігіні хатырлайжақлар. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. Келечекте Русия ватандашы шымдейсе америкалы боксшы чемпион Рой Джонс Русия спортшыларынан тұтышмайжақ. Бокс йылдызы Русия ватандашлығыны алған соң өз ватандашлары или бокс мейданында шықмайжағыны білдірді. Белліки евелсі Рой Джонс Путинден Русия ватандашлығыны сораған еді. Америкалы боксшы декабрінің 2-сінде Москвада өз тұтышуыны кечірмеге планлаштыра. Вова Путин помидор. Челябинсклі селекционер Николай Александров суыққа чыдаған Вова Путин помидор чештіні уйдырып чықарды. Фермер айтқанына көре Путин язда учкере қызара. Берекетлі мейвалары есе бұйы кола екен. Бұл помидор чешті ем сусызлыққа, емде суыққа азыр. Александров сабық милиция хадима айтқанына көре помидорны президент соядынен бағламай. Когда-то в деревне был Вовка Путин. Путал все. Вот ему и дали такое название, что вот он путает все. Вот. Путин ведь пуст? Да. Аяқмашына спортшысы Аким Джемилев дүния рекордына ирышты. Қарымтатар спортшысы тек ярышның ғалыбы дегелде, кімсе ирышып оламаған рекордқа ирышты. Италиядаки Джиро дель Эмилия ярыш трассасы 4 километрны тешкіл еті, ләкин вақыт спортшылар жарының юқарысына чықмақ кереклер. Месафені Аким бірінші оларақ 11 даққа ве 39 саниеде кечті. Оның рақыплері баяғы артта қалды. Екінші ерні қазанған спортшы тек 20 саниеден финишке келді. Аким 28 яшында о Қырымда белі олған ве яқында вефат еткен Аким Иса Джемилевнің уйкен оғлыдыр. Австралияда қой юны чоқ олғаны үшін дүния рекордына ирышты. Қой Канберри бөлігінде тапылды. Оның юны оқадар Оскенки айван зорнен юрейді. Юнын ұзынлығы 47 сантиметріні тешкіл етті. Қойны траш етуф мерасимы 45 даққа девам етті, нетижеде 40 кило юн шықты. Ішлеп чықарылған юнден ең азындан 30 сижақ свитер тоқамақ мүмкіндір. Бұл ноқтада яйынымызны екінлейміз, сілерге ей ақшамлар тілейміз, дайма атырлы олыңыз.